Аяғым ауырып тұр. Нукс, бля, зачем өтем? Аяққа бар, айқайлашы бар. Аяққа бар, айқайлайсың, айқайлайсың. Мечтать ететін болсаң, мынаны көтіңе тығып. Зачем, бля, өтем? Болды, болды. Өзім бар, кет бар. Ана өлмек ату ойнасы. Бастайын ба? Түсірейін дедік. Не деп амандасайын? Қалай топастар? Давай. Сәлем достар, сіздермен бірге мен Арди, бүгін мен қасымда Сұлтанбек. Здорово, достар. Ал, бүгін бізде, біз не істейміз, айтшы, бүгін не істейміз? Бүгін спидранер против охотника, ебать. Мен охотник болам, мынау спидранер деді. Давай. Бастаймыз ба? Давай. Бір. Маған 20 секунд фора. Давай. 1, 2, 3. Кеттім мен. Артынан қуамын мен сені. Қашып кетемін. Артынан қуып баратырмын сені. 20 секунд фора. Давай, отыра береміз. Бірі ұшып батсың. Все, кеттік, ал, болды, бастадым мен. Артта болса бола ма? Сен жүретіндер көрінбей тұр ғой ардан, а? Мен өзім сөйтіп қоямын, өте түсіргенде. Так. Көріп қандайыңыздай мынау зыт баратыр флаш. Сіңгіп батыр ше. Сіңгші? Шықпайды. Так, мы уходим отсюда. Так, мен Арди кезеттен қашып баратырық. Кезет емес. Арди кезет дейді. Кезет дегенді алып тастаған мен. Арди. Қанша жыл болды уже алып тастағаным, айта берсең. Ах ты мал, артында жүр ғой. Көрсетпеу керек саған, экран өзгертпеу керек, көрсетпеу керек. Мен екінші лицадан көріп тұрмын. Қасында тағы бір екі чувак. Ей! Мыжыңдап күліп отыр. Келді ғой саған. Ах ты, рахмет. А, не болып кетті, мен жүре алмай жатырмын что-то. Зытамыз кеттік. Все, ана судың астымен жүзіп бара жатыр. Басын шығарып жүр, астында алып жатыр. Все, болды. Это бесконечно. Қай жерде? Курткалар бар, тығылатын жерлер бар, ана мылтықтар бар, көп қой тығылатын жер. Тоқты, оны далаға шығып ойнау керек. Мына жақта үй. Звондап отыр ғой. Анау артында жүр мал. Я, мен спидран айтып отырмын. Бек, ата, қол кірісесің. Сен охотник емессің бе? Спидран Так, айтып отырмын. қашу керек Арди кезеттен. Лава көріп тұрмын. Давай сені лақтырып жіберейін лаваға. Ах ты! А, ұрғаннан мен жай болып қалып тұр екен біреу. Все, тез жүгір, давай. Лава! Лаваға бара жатыр мынау. Зат, зат, флеш, флеш бол, флеш. На, үндемеңдерші болды, бізде видео болып жатыр. 20 секунд видео. Сасымда мыжыңдай беріп. Қол көрсетіп отырмын. Арди кезеттен қашып кету керек бірінші. Сумен қашып жүрге. Сен спидран айтып отырсың ғой, не сумен жүзіп жүрсің просто? Сенен қашып жатырмын да, естественно. Сен ағаш соғып несі жейсің енді, мен Енді сенің артып қашып тұрмын да. Білмеймін сияқты, бірдеңе қарап кетші, мен не істейсің? Түк істетпей жүрсің ғой маған. Мен естественно қашуым керекпін да бірінші сенен. Ха, чё там, чё? Ай, блин, дауыс. Чё там? Чё там? Чё, чё? У меня чё-то залагало. Бір үйде бір сандықтар болатын еді ардан, а? Кет шығар сол сенің Сундук сценарий іздеп ғой. отырмын мен чё-то. Сценарий ғой, не дейсің? Сценарий болмағанда аузын бүріп жатар жерден дейсің. Естественно, я. Қой бе. Не, реально. Ей, ол себет жағын ауырам деген бәрін алып қояды. Мал екенсің, значит. Всё, мен уже развиваться етіп отырмын. Мен әлі Бля, қолым шығып кетті, биканың күресіне. Және өзінің нақыл қолы шығып не айтатынын ұтып тастады сен. Атам басы ұтып қалды. Жеме тамақ. Сонда екеуі ұтып қалды. Сен маған да ұтып қалдың. Так, всё, маған менде тамақтар толы уже. Менде тамақтар толы. Чё-то Что мына, это за хрень? Қолым жоқ. Төсек жоқ, әйтпесе ертең. Менде төсек бар уже. Мен уже деревнядан алып алдым. Сейчас, прикиньте, не корабль толса. Мысықты өлтір. О, судың астында кеме болады, иә? Иә. О, мына үйде сундук болу керек. Өмір ғой шеш. Өмір ай, өмір ауырсындай. Негізі андай үлкен үйлерде ғана ғой. Мынау кімнің байы ғой? Мына байдың үйі. Чего, портал? Қарайды ғой. Өтірікші. Судың астында Кет, ұйықтама сен, сасық бала. Бля, оян жүріп тұрып бір ұйықтап қалды. Порталмен басайын. И дальше не видишь? Мен Арданадан қашып кетіп жатырмын. Достар, походу мына жақта полный хана болып отыр. Арди, блин, Да, Ардана Wi-Fi-ні қосшы, кірмейді әйтпесе. Координаты жоқ. Шын просто. Короче, мына жақта бірде бір сундугы бар. Майнкрафт жоқ қой сенде. Мына жақта бар ғой, сундугы бар, бір үй жоқ. А, Өкінішке орай сундугы бар, бір үй жоқ мұнда. Бомждардың үйі. Бомждардың деревнясы. и Wi-Fi қосып Кетші, зомби иттің Телефон несің баласы. бе? На, аккаунтта багнан аяқ қалды осы. Өбе. Су емес, кеше ғана кетіп қалды. Сенге рахмет, все, мен уже қашып кеттім. Тупо развиваться Қарап та етемін. қара, аккаунт багнан кетсе көзін. Финнің рахметін айтайын честно. Сені мен қызым болсын. Жүгір тез, маған барлық Именно келеді. Арданың туғаныңды айтты. Мә, У меня есть к тебе предложение, головокружение. А, ты мол! Тоқта, мені қатып отыр ше. Мә, заттар мә қақпы. Прикинь, Данчода Ардананың Wi-Fi бар. Білем. Нақ қосып өтсін. Мә, мен заттар да жоқ қой ше. Тездетемін. Бля. Бә, Арди нечестно был, э. Бля, Арди нечестно, э. Че, бля, Арди. Бля, нечестно ғой. Бля, Арди нечестно ғой. Нечестно сіз ойын ғой. Біз заттарың кетпейді ойында ма? Сөйтсе қуамын. Қайтадан пайда болды сен. Арқаға басып. Че там, мен де сенің қасыңдамын. Міне нахуй его. Ебанище, мында кел на. Сенде топор бар. Пошел Сен на. камен қыпыңды көп кетіресің, білесің бе? Пошел на. Қарашы, жүрегің ани дейді. А. Маған білмеймін, майлы тамақ. Пиццаның не слишком майлы. Вообще, майлы да аллергия. Майлы емес, күшті. Че за крипер? Сендер үйреніп қалғансыңдар ғой. Маған майлы. Бля, малсың ғой, Нукс. Былай Маған да жеп көр. ыстама. Былай да кейбіреулер жеп көресің. Нукс, сен кіргенді біліп тұрмын мен. Малға мен кіріп тұр ғой. Қайсы? Салон істеші. Білем. Ей, Крипер кірді. Дебил, блин! Крипер деген бір чувак жүр ме? Нукс қой сол. Чертополох Нукс. Ой, өлтіріп тастайсың Арданасын. Кім мал? Че, подходи? Таба алмай жүрмін. На нах. На нах. Сенде топор, ай, сенде Мне плевать! А! Сенде топор бар, ишак. Че? Досымыздың қасына баратын. Иди сюда! Апарып берейін ба? Қыпсы құндай қалта. Давай, Телепорт жасаса бізге. Қашып батты деген ба. Қысқасы достар. Әке телепорт жасап Не видео отқан дым түсінбедім әйтеуір. Ай, мал блядь, бека. Бірінші вижуал типа оны. Ей! Килл. Бірге вижуал етейікші болды. Қуып кеттік че-то біз. На нах. Е, анау не? Е, жүрістерің біртүрлі ғой сендердің. Специальный мод па бір нәрсе салған нах. Бірақ Әдемі күшті. іздеп жүр ғой, әдемі іздеп жүр. Е, сол күшті мал. Че там, подходи, щекол. Мынау менің кеншім. Жүзгенде қалай жүзеді, қалай көрсетші. Бля, әдемі. Қой, ол Майнкрафттың несі. Білем, білем. Попадем. Подходи сюда, сука. Мына кел, щекол. Қашып батқан қарашы. Қашып батқан қарашы. Мә, манада жаман қарсы. Біздің менің телефон пиздец қашпайды. Да, блядь, сука. Қасқа шығарып ал. Да, Арда сияқты менікі де. Қатпайды онда. Ардананың кейбір заттардан қатады, сондай емес, кейбіреу қатады, кейбіреу қатпайды. Сол менде анда-санда Free Fire қатып қалады, бірақ басқа бір. Е, байт, Сұлтанбек сен телефон Сол күшті бар базар қатты, несі. Бірақ қатып Ыңғайсыз. қатпайды. Ах ты, сука, мында кел. Ұршы ұршы шығып жатқаныңыз Арданас. Блин. Сука, я мать. А так, айыптансың. Кім айтып жатыр? Мен қашып менен. Айыптансың. Джунглидің ішінде бір бірін қуып жүріп, алдына жылан шығып алып сөйтеміз. Отравлено. Қасқа неге не айбай айбай. Мә, өңде тығылып, өңде тығылып тұр қарды. Ағаштың артына бір орында Все, тұр. қаштым мен. Сұлтанбек. Ағашты. Өлтіреміз криперді. Мен ғой. Қаш, қаш. Мынада қылыш бар ғой, менде түк жоқ. Айып түшіші. Артына қарады мынау. Қылыш бар ғой, мен түк жоқ деп айтып қойған. Аривидерчи, пацаны. Арди, ты почти пишут не могут. Все, нечестно. Ты почти еткен. Сол тып еткен же бірақ. Енді қалай табамыз? Мә, мен алдыңғы бар ғой, балдармен выживание Жоқ, істедік, кит бар, иә. жаман бала. Баққандай 20 ма, 20 түпке алмас таптық қой, прикинь ойлашы. Иә, алма үйіп топ, қайта-қайта шақтың ішінде. Мен 18 Ведроққа дейін өзім не ала менің арттан келді ғой. Кім? Ардана жүзіп жүр ғой. Арна читер жүріп жүр ғой, блин. Жүзіп жүр дейді. Жүзіп жүр дедің ба? Железо, железо өзіңе. Қарап қалса, әуеде жүзіп жүр ғой. Ана секіріп па, Free Fire сияқты. Железо, ебать. Өзің ыңғайлы адам табыш. Алықтар да бар ғой әлі. Ебать. Кронс. Кеше тегін Отырған инкубатор өзіне шықты бесплатно ғой. береді ғой, білесің ба? Ана уақыт инкубатор бар, сен тегін. Содан хуйня бір лутбокс ашып Мөңке адамдарға береді. Скайлер наборымен түсті. Бля, Арна. Иконды алу керек. Қойшы, реально ойнайықшы. Кеше инкубаторды Алып бар ма? уақыт инкубаторы. Сен ана күші білесің бе? Сен біреумен қырып атасың да шөп келіп келесің, сені атамайды. Аспай баста көздеп тұрасың, айналып келіп басын өтесің. И данчо, данчо. Айтшы, вукок мықты ғой, иә? Кеше уақыт инкубатор білесің ба, тегін айналдырады. Иә, иә, Содан соңғы күні хуйня лутбокс ашып қалсам, бір қашырақ дәмдеп қарасам, Давай, Скайлер нас, наборымен Арви, ты почти айтып көр. Айсың. Өз бар ма өзі? Лаваны көздеп тұрсың ба сен да? Лавада тұрсың ба? Попробуй, попробуй, Арди. Алу көп. Попробуй.